Жасөспірім қыздарды ұятты іске бауылыған Жингетай бүгін ұялғандай кейіп танытып, сот отырысына бетін тұмшалап келді. Қасындағы серіктесінен өкініш белгісі байқалмайды. Екеуі судья келгенше сыбырласып, көңілді отырды. Қорайлы ауылының 30 жастағы тұрғыны Шолпан Мырзағалиева зардап шеккен жеті оқушының ата-анасының арызы бойынша мамырдың 18-де қамауға алынды. Серіктесі Шығыс Қазақстан облысының 22 жастағы тұрғыны Ахат Нығметов маусымның 7-сінде ұсталған. Қылмыстық топ оқушы қыздарды сағатына 30 мың кейде 50 мың теңгеге ел ішіне керек кезде Ресейге шығарып саудалаған. Тәнін сатқан оқушылардың ең жасы 14-те. Прокурорлар Шолпан мен оның жолдасына жасөспірімді жезөкшелікпен айналысуға тарту және жеңгетайлық баптар бойынша айып тақты. Сот процесі қазан айында басталып, бүгінге дейін жабық жағдайда өтті. Бүгін үкім шықты. Приговорил Мирзагалиев Шолпан Куинспаев признать виновным в совершении преступления, предусмотренного по части 1 статьи 132 прим. 1. Сот Шолпан Мырзағалиеваны Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 132 бабы 1 бөлімі бойынша кінәлі деп танып, оны 4 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Оның серіктесі Ахат Нығметов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 132 бабы 1 тармағы бойынша кінәлі деп танылып, 6 жылға қамалды. Екеуде жазаларын жалпы тәртіптегі колонияда өтейді. Шолпан Мырзағалиева сондай-ақ бір зардап шегушінің пайдасына 100 мың теңге, тағы біреуіне серіктес екеуі қосылып, сонша сомада рухани шығынды өтеуі тиіс. Ал оның 7 жастағы қызын қамқоршылыққа орналастыруды судья білім бөліміне тапсырды. Айыптаушы жақ соттың шешімімен жартылай келісіп отыр. 6 лет мы, в принципе, согласны с... Нығметовке берілген 6 жылға келсеміз, ал Мырзағалиева үшін 5 жыл сұрадық. Сот оны 4 жылға үкім етті. Сотталушылар үкіммен келіспесе, 15 күннің ішінде апелляциялық шағым беруге құқылы. Гүлвира Сетенова, Алексей Оразов, Тәулік.